Армысыздар, эфирде Асарқау бағдарламасы. Сіздермен Әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түлік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Талғам таразысында жүгері үлпектері. Күш бірлікте дейді мамандар. Ауылын азаматына қараптаны, немесе бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі қандай болады? Кооперация ұранымен ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры жылды қорытындылайды. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Үлкен іс кішкентай қадамдардан басталады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылдағы шағын бизнестің басты инвесторы. Қордың қоржынында 87 миллиард теңгенің 40 мың несие бар. Қордың жаңа бағдары ауыл шаруашылығы кооперациясы мен жеке шаруашылықтарды біріктіруді дамыту. Биыл бұл мақсатқа 41 миллиард теңге жұмсалады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Бұл өнімнің пайда болғанына 150 жылдан асқан. Оны бірінші кезекте кішкентай балалар ерекше жақсы көреді. Құрғақ таңға есебіндегі жүгері үлпектерін диетологтар мен ата-аналар жақтырмаса да, балалардың қалауын орындауға мәжбір болып жатамыз. Сондықтан Асарқаудың бүгінгі талғам тарасында дәл осы жүгері үлпектерінің дәмдісі мен сапалысын анықтауға тырысамыз. Талғам тарасын бүгінгі санда біз жүгері үлпектеріне сараптама жасаймыз. Көпшіліктің таңғасын айналған бұл өнімге біргесе сүт құйып жегенді кішкентай балалардан атады. Олай болса үлкеннің де кішінің де сүйікті асын айналған жүгері үлпектерінің үздігін бірге анықтайық. Бірінші айналымда біз тұтынушылар талғамына жүгінеміз. Ол үшін дүкен сөрелерінен шоколад дәмі бар 4 түрлі жүгері үлпектерін таңдап алып, олардың атауын санымен жасырдық. Осылайша Nesquik 69, Oho 98, Start 55 және Nature өнімі 83 нөмірде еленді. Бұл сауда белгілерінің барлығы шетелдік өндірушілердің өнімі. Маған номері 98-ші жүгері үлпегі ұнады. Дәмі ерекше дәмді екен. Маған 55-ші номердегі өнім ұнады, дәмі өзгеше. Я проголосовала за номер 6. Мен 69-ші нөмірге дауыс бердім. Олар басқасына қарағанда тәттірек екен. Жалпы елімізде жүгері үлпектерін өндіру таяу жылдарғана қолға алына бастады. Сондықтан отандық өнім өндірушінің нарықтағы үлесі тым болымсыз, дені импорттық өнім. Жүгері үлпектері алғаш пайда болған жақта көпшілік оны ағзаға пайдалы өнім деп қабылдаған еді. Дегенмен соңғы кездері ғалымдар бұл қытырлақтардың зиянды жақтарын айтып әлек. Жүгері ұнынан жасалатын үлпектерді таңдау барысында қанты мен бояғышы азына басымдық бергенің үшін. Осымен дауыс беру аяқталды, тұтынушылар өз таңдауын жасады. Ал нәтижелер мынадай. Яғни 83-ші нөмірдегі өніміз бір дауыс жинаса, 98 және 55-ші нөмірдегі жүгері үлпектері үш дауыстан жинады. Ал бүгінгі бірінші айналымыздың жеңімпазы 69-ші нөмірдегі 5 дауыс жинаған Nesquik өнімі. Сараптамамыздың екінші айналымы әдеттегідей Қазақ аграрлық университетіндегі Қазақ-Жапон зерттеу орталығында жалғасады. Мұндағы мамандар бір апта бұрын әкелінген жүгері үлпектеріне жан-жақты зерттеу жүргізген. Біздің азық-түлік және экологиялық қауіпсіздік зертханамызға жүгері үлпектерінің, яғни құрғақ таңғы астың 4 үлгілері келіп түсті. Сезімдік немесе органолептикалық көрсеткіштерін тексерген кезде барлығы да мемлекеттік стандарттарға сай келді. Зерттеу барысында алдыңғы үшеуіне қарағанда Nesquik өнімінде қант мөлшерінің көбірек болғандығы анықталды. Дегенмен сарапшылар белгіленген көлемнен ауытқымаған дейді. Ал Oho сауда белгісінде сүтті какаоның үлесі басымырақ болып шықты. Дегенмен бұл да дайындау технологиясын өрескел бұзу болып табылмайды екен. Физикалық көрсеткіштерге келетін болсақ, массалық ылғалдың массалық үлесі, сосын құрамдағы сахарозаның пайыздық мөлшері, сосын ас тұзының пайыздық мөлшерлері барлығы да нормаға сай келді. Ал құрамда металдық қоспалар немесе бөгде заттарды анықтаған кезде ешқайсында анықталмады. Зертхана қызметкерлері органолептикалық қасиеттерін ескере отырып, старт сауда белгісін үздік деп тапты. Естеріңізде болса, бірінші айналымда Nesquik өнімі жеңіске жеткен еді.
талғамға талас жоқ дегенмен мамандар тәтті үлпектерге әуес болмауға кеңес береді. Себебі бұл өнім қуыру арқылы дайындалады, сондықтан құрамында ағзаға зиянды трансмайлар болатынын ескеріңіз. Астарыңыз дәмді, дастархандарыңыз берекелі болсын. Дүниежүзілік қаржы институттары Қазақстанның аграрлық саласының әлеуетін жоғары бағалайды. Бірақ әлгінге сол әлеуетімізді жүзеге асыра алмай келеміз. Өнімділіктің төмен, ал кейбір азық-түлік түрлері бойынша импортқа тәуелдіміз. Бар кілтипан аграрлық саладағы шаруалардың бытыраңқылығында, дейді мамандар. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығында өндірістің ұсақтығы осы саланың дамуын тежеп тұрған негізгі проблема болып отыр. Бұл туралы аграрлық саланың басшылары бас қосқан жиында айтылды. Ресми дерек бойынша республикада 8 мыңнан астам заңды тұлға және 180 мың шаруа қожалығы, 1,5 миллион үй жанындағы қосалқы шаруашылық бар. Бұлардың ауыл шаруашылығы өндіретін жалпы өнімге қосатын үлесі 50%-дан кем. Сондықтан бүгінгі таңда кооператив құру ұлттық агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың басым бағыттарының бірі болып отыр. Ал 2016 жылдың қаңтарында қабылданған кооператив туралы заң шағын фермерлерді біріктіру үшін қолайлы жағдай қарастырып отыр. Заңның бір принципі ол еріктілігі адамның кооперативке кіруде өзінің еріктілігі. Әр адам өзінің еркімен кіріп, өз еркімен ардайым шығалады. Және кооперативке біріккен кезде олар өздерін жеке меншік құқығын сақтайды. Сонымен қатар заңда шаруаларға салықтық жеңілдіктер, өндірістік және логистикалық шығындарда қысқарту, ірі өндіріс орнын құру үшін пайызы төмен несиеге қол жеткізу мүмкіндігі қарастырылған. Заңның осындай артықшылықтарын түсіндіру мақсатында жергілікті атқарушы органдардың, фермерлердің және ғалымдардың қатысуымен әр жерлерде семинарлар өткізілуде. Талдықорғанда өткен кезекті семинарда кооперативтер құрудың аралық нәтижелері туралы қорытынды жасалды. Ауыл шаруашылығы кешенін дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына сәйкес өндірістік кооперативтерге қаржылық қолдау көрсетіледі. Алматы облысында биылғы жылдың 11 айында құрылған 30 кооперативке мемлекеттен 200 миллиард теңге жұмсалды. Қазіргі таңда 10 сүт қабылдау бекеті алып берілді жаңа 30 кооперацияның ішінде, және 4 мал сою бекетінің ақшасы қарастырылып, қазір кооперацияларға құрал жабдықтар орнатылып жатыр. Одан басқа қалғандарына да қазір құжаттарын қабылдап, құрал жабдықтар әперуге қарастырылды. Құрал жабдықтар әперуден басқа өндірістік кооперативтерге инвест субсидия қарастырылған. Мемлекет шаруаларға сүт қабылдау пункттерін, мал және бордақылау алаңдарын, тоңазытқыштарды, сүт тасымалдағыштарды, инкубатор станцияларын сатып алуға жұмсалған қаржының 50%-ын қайтарып беруге әзір. Құрал жабдықтар мен техникадан басқа кооперативтерге арналған өздерінің өнімдерін өндірген өнім үшін субсидия қарастырылған. Ол жаңағы бір бордақыланған бұқашықтың басына 20 мың теңге субсидия, бір литр сүт өндірілген оған 10 теңге субсидия, бір бордақыланған қозының басына, тоқтының басына 1,5 теңге субсидия, және кооперативтерге арзандатылған құрама жем тоннасына 20 мың теңгеге дейін субсидияланады. Осындай жер-жерде өткізілген семинарлардан кейін республика бойынша жылдың қорытындысы шығарылады. Мамандардың айтуынша, өңірлерден түскен өтініштер мен талап-тілектер қарастырылып, қолданыстағы кооперативтер құру туралы заңды толықтыру көзделіп отыр. Өркениетті елдерде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі деген мәдениет қалыптасқан. Оның басты қағидасы бизнес адамдардың қажетін өтейтін, оларға жаңа мүмкіндіктер беретін құрал болуы тиіс. Сонда ғана бизнес пен қоғам бірге дамиды. Біздің елімізде де осындай қағиданы ұстанатын кәсіпкерлердің барлығы қуантады. Асырқау агробизнестің әлеуметтік жауапкершілігінің жақсы бір тәжірибесімен бөлісуді жөн көрген еді. Бижан ет өңдеу зауыты шұжығындырудың флагманы атанған кәсіпорын. 1998 жыл Алматыда басталған шағын кәсіп алғашында небәрі 5-6 түрлі өнім шығаратын. Нарықтың дәл осы сегментін әбден зерттеген цех бүгінде бордақылау, мал сою бекеті, шұжығындыретін зауыт, фирмалық дүкен сынды толық циклді тұйықталған өндіріске айналды. Еңбек еш кетпеді.
жыларлатып сан түрлі марапат еленген. 2004 жылы көрермендер көзайымы сыйлығы, 2006 жылы Қазақстанның үздік тауары, 2008 жылы мінсіз тауар белгісі атағын алса, 2009 жылы Италияда халықаралық көрмеде де тұтынушылардың оң бағасына ие болды. Өндірісті одандар кеңейту үшін 2010 жылы мемлекеттің қолдауымен Көкшетаудан Малборда қалаларын ашқан. Бір жылдан соң 25 түрлі шұжық өнімін шығаратын цехті іске қосқан еді. Көп ұзамай қалбырдағы бұқтырылған ет ботқа шығаратын Ақмола облысындағы жалғыз өндіріс атанды. Оборудованиелердің барлығы шетелдікке Европа Евросоюзынан әкелінген бірден бір жақсы оборудованиелер. Қала стандартқа сәйкес мұнда тәулігіне 5000 тонна шұжық пен 20000 тонна қалбырдақ ет өндіріледі. Шетелдік мамандар жоғары бағалаған өнімдер ішкі сыртқы нарықты қамтамасыз етпек. Сыртқы демекші 2016 жылы Мәскеуде өткен азық-түлік көрмесінде қазақстандық консерві алтын медаль алған. Қазір сол сапалы өнімдер экспортталып жатыр. Ресейге әзірге Қазақстанның ұлттық тағамдарын жіберіп жатырмыз. Бұл жылқы еті. Мәскеуліктер біздің тағамға қызығады, өнімдерімізді ұнатады. Компания өндіріс дамытумен бірге әлеуметтік мәселелерге де баса мән береді. Көріп білгенмен теріп түйген мол кәсіпорын басшысы президенттің туған жерге тағзым бастамасымен жақында кіндік қан тамған оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданы Байтоғай ауылына жабық үлгідегі спорт кешенін салып берді. Спорт кешенінің ашылуы осы елдегі ұрпақ сабақтастығын жалғастыруға қосқан үлесіміз деп біліңіздер. Қоғамда, кәсіпкерлік өмірде айтарлықтай табыстарға жеткен әрбір азамат өзінің туған жеріне бір тал ексе де сол өзінің жәрдемін беру тиіс деп ойлаймын. 200-ге жуық тұтыны бар ауыл балалары енді Нұртай Бижанұлы атындағы стадионға шынығады. Бұл мектептегі 250 оқушыны көптен күткен кешен еді. Спорт кешенінің ашылу салтанатында жан-жақтан келген 12 команда қатысып, өзара мықтыны анықтады. Осы жарыстар маған ұнайды, өйткені осы ең маңызды деп ойлаймын, өзімнің өміріне. Және осы мен Алматыдан келдім. Аграрлық салада үздік атану, жаңа технологияларды меңгеру мен агросекторда тың жолдар табу бұл отандық кәсіпорынның басшылыққа алған бағыттары. Айтпақшы, тәуелсіздік мерекесі қарсаңында кәсіпкер Хадиша Бижан басқаратын компанияның өнімдері Қазақстанның үздік тауары атанды. Демек, мұны сауатты жүргізілген менеджменттің арқасы деуге болады. Биылғы жыл Қазақстанның аграрлық саласы үшін қосалқы үй шаруашылықтары мен ұсақ шаруаларды кооперацияға біріктіру науқанының жүзеге аса бастауымен есте қалады. Бұл іске ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының қосқан үлесін ерекше атап өтерлік. Қор көмегімен биылдың өзінде қанша кооператив құрылғаны, қаншасы тиімді несие алып, өндірісін өркендете алғаны туралы келесі бейнематериалымызда. ...2017 жылды Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің еншілес компаниясы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауыз толтырып айтарлықтай табыспен аяқтағалы отыр. Соңғы 10 айдың ішінде қор 12000 ауыл шаруашылығы өнімін өндірушіге 45 миллиард теңге көлемінде несие берген. Бүгінгі таңда компанияның несие қоржынының көлемі 104 миллиард теңгеден асқан. Былтырғы жылмен салыстырсақ, несиелендіру көлемі 10 миллиард теңгеге өсті. Соңғы 5 жылда несие қоржынының көлемі 5 есеге ұлғайды. Жыл сайын несиелендіру көлемі 4 есеге өсіп отыр. Биыл ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры негізінен 2 негізгі бағытта. Ауыл шаруашылығы өндірістік кешенін дамыту мен нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламаларының аясында жұмыс істейді. Әсіресе ауыл шаруашылығына шағын несие беру, қосалқы үй шаруашылықтарын кооперативтерге біріктіру қордың басты назарында болды.
глава государства поставил. Мемлекет басшысы қосалқы үй шаруашылықтарын кооперативтерге біріктіру міндетін қойғаны белгілі. Былтырғы жылдың ортасынан бері ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылды жерлерде шағын несие беру және кооперативтерді қолдау шаралары бойынша басты оператор болып табылады. Кооперация еліміздің ауыл шаруашылығында қордаланған бірнеше түйткілді шешуге себін тигізеді. Мәселен, мал шаруашылығы өнімінің 70%-дан астамы ұсақ қосалқы үй шаруашылықтарында өндіріледі. Бірақ оларда өнімді өткізу, тауарлы өндіріс құру тетіктері жоқ. Ал өңдеуші кәсіпорындар, мәселен, сүт зауыттары өндірістік қуатының 60%-ын ғана пайдалануға мәжбір. Ет өңдеушілер шикізатты тіпті алыс елдерден тасиды. Тараз қаласының іргесіндегі сүт бағытындағы жаңа кооператив жергілікті сүт өңдеу цехінде өңделетін сүттің тең жартысын береді. Бізге өте жақсы болды. Оларда да қазір 22 адам 400 бақ сиыр алды. Бүгінде олардың әкелгенде 2 тонна 3 тоннаға дейін шығарып атыр сүт күнде өткізіп жатыр. Өздері танкер сатып алып әкелді 3 тонналық. Өздерінде молоковоздары бар. Ауылдан жинап жатыр, ауылдан ауыл тұрғындары бар ғой. Оларға өткізіп жатыр. Сол молоковозбен әкеліп бізге өткізіп жатыр. Биылдың өзінде қордың тікелей қатысуымен елімізде 18 мыңдан астам қосалқы үй шаруашылығының басын қосқан осындай 528 кооператив құрылды. Кооперативке мүше болғандарға тиімді шартпен несие берілді. Доступные кредитование. Несиені жеңілдетілген шартпен 7 жылға дейін береміз. Кооператив мүшелерінен бөлек, кооперативтердің өздеріне де қолдау көрсетіп отырмыз. Мәселен, кооперативтерге сүт қабылдау немесе мал сою бекеттері секілді модульді құрылғыларды тиімді шартпен кепілсіз негізде сатып алуға мүмкіндік берілді. Осылайша ауылды жердегі ең қиын мәселе кепілге мүлік қою мәселесі шешілді. Жалпы алғанда биыл қор кооперативтер мен оның мүшелеріне 25 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған. Несие алған ауыл адамдары ынтымақ, береке, игілік, ырыс, кәсіпкер, интенсивті алма бақтары секілді бағдарламалар аясында кәсіптерін бастауға мүмкіндік алды. Бизнесті бізге құрып берген ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан әр 5 гектарға 67 миллионнан бөлінді. Ол 67 миллионның қазіргі таңда біз СПК құрып, 10 семья 50 гектарға құжаттарын барлығын өткізіп қойдық. Оның 40%-ын өкімет қайтарып береді бізге субсидия ретінде. Бұл дайын бізге бизнес болып тұр. Бұның лизингтің берілген жағдайы бізге бұның 10 жылға беріліп отыр лизинг. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы модульді сүт қабылдау немесе мал сою бекетін, рефрижератор, сүт тасушы машина секілді құрал жабдық алған кооперативтерге мемлекет техника құрал құнының тең жартысын қайтарып береді және өндірген өнімін субсидиялайды. Мұндай шара ұжымдасқан ауыл адамдарының көңілінен шығып отыр. Тиімді және 6%-мен алып отырмыз несиені. Құдай қаласа алдыда болсын, бәрін жауып тағы да алсақ деген ойдамыз. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауыл тұрғындары мен өндірістік кооперативтерді қаржыландыруды әрі қарай жалғастырмақ. Бұл мақсатқа 45 миллиард теңгеден астам қаржы бөлу жоспарланған. Бұл жай ғана сандар емес. Ол бірінші кезекте нақты өнім өндірушіні қолдауға жұмсалатын нәтижелі көрсеткіштер. Өйткені ауылдағы ағайынды қолдау арқылы болашағымызды нығайтатынымыз анық. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Үлкен іс кішкентай қадамдардан басталады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылдағы шағын бизнестің басты инвесторы. Қордың қоржынында 87 миллиард теңгенің 40 мың несие бар. Қордың жаңа бағдары ауыл шаруашылығы кооперациясы мен жеке шаруашылықтарды біріктіруді дамыту. Биыл бұл мақсатқа 41 миллиард теңге жұмсалады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Асырқаудың кез келген санын Хабар арнасының интернеттегі www.xabar.kz сайтынан көре аласыздар. Айтпағымыз осымен тәмәм. Дастархандарыңыздан дәм үзілмесін.